Нота жіберілмейді. Сыртқы істер министрлігі Өзбекстанға наразылық нотасын жолдаудан бас тартты. Қауіп сейілген жоқ. Мақтарал ауданында 7 елді мекенді әлі су басу қаупі мүмкін. Ал екі ауыл түбегейлі көшірілмек. Қазақстанда теміржол саласы қашан іске қосылады? Билет құны қымбаттай ма? Алда айтамыз. 100 миллион доллар. Карантин кезінде бір ғана Алматы қаласының сән индустриясы осыншама шығынға батқан. 7 миллиард 600 миллион теңге. Үкімет соғыс ардагерлеріне бір жолғы қаржылай көмек беру үшін осыншама ақша бөлді. Армыстар тікелей эфирде жаңалықтар студияда Рустам Байдәулет. Еліміздің сыртқы істер министрлігі Өзбекстанға наразылық нотасын жолдамауға шешім қабылдады. Еске салсам, кеше ғана экология, геология және табиғи ресурстар вице-министрі Сергей Громов арнамызға берген сұхбатында Қазақстан тарапы қарсылық нотасын дайындап жатыр деп мәлімдеген. Оның себебін алашапанды ағайындар елінде жарылған су қоймасы трансшекаралық нысан болса да Қазақстанмен келісілмей салынған. Осылайша Біріккен ұлттар ұйымының халықаралық конвенциясын өрескел бозды деп түсіндірген. Енді белгілі болғандай апаттан келген зардапты жою бойынша екі ел бірлесіп жұмыс істемек екен. Бұл мәселенің ешқандай саяси сипаты жоқ. Өздеріңізге мәлім, бірнеше мың адам баспанасыз қалды. Сондықтан бір-бірімізге қазір Қазақстан мен Өзбекстан арасында нота немесе хат жолдап отыратын уақыт жоқ. Біздің комиссия жедел түрде жұмыс істеп жатыр өзбек тарапымен. Бауырлас халықпен бұл мәселені бірлесіп шешуге біз ниеттіміз. Мақтарал ауданының 7 елді мекенін су басу қаупі әлі жоғары. Бүгін үкімет басшысы алдында Түркістан облысының әкімі осылай деп баяндады. Өмірзақ Шүкеев Өзбекстанға барып, Сардоба су қоймасындағы жағдайды көріп қайтқанда айтты. Әзірге тек елді екі мекенге төнген қауіп сейілген. Сондықтан Мырзакент пен Ақжол ауылының тұрғындары үйлеріне оралып жатыр. Шамамен 17 мыңға жуық адам қайтқан. Жалпы су келген күні 14 ауылдан 31 мыңнан астам тұрғын эвакуацияланған. Барлығы медициналық тексеруден өтіп, жатын орын және 3 мезгіл тамақпен қамтамасыз етіліпті. Еске салсақ, сенбі күні Сырдарияның Өзбекстан жағындағы Сардоба су қоймасы жарылып, Түркістандағы 5 ауылды толық су басқан. Соңғы мәлімет бойынша Мақтарал ауданында 631 үй су астында қалды. Апатты жоюға мыңға жуық құтқарушы мен 200-дей техника тартылған. Сондай-ақ ауылдардың кіреберісіне блок бекеттер қойылып, жосып кеткен жұрттың дүние мүлкі күзетілуде. Облыс әкімдігінің мәліметінше аудандағы 3600 гектар егіндікте түгі қалмай шайылып кеткен. Алқаптың 85%-на мақта егілген екен. Ауылдың 100% адамы дихан, 100% адамы. Кемі 1 миллион теңге, ұзағы 8 миллион, 10 миллион теңге жерге саған арендаған 300 мыңнан, 400 мыңнан арендаға алып егіп атқан несі бар. Бізде енді гектарына, ол бізде енді жаңағы дуга қауын дегеніміз. Миллион гектарына кетеді, миллион гектарына кетеді. Дуга дарбыз дегеніміз, күлөңке дегеніміз, мақтада дегеніміз, жүгері, қымбат жүгері дегеніміз, бәрін егіп атыр. Бұның бәрі жермен жексен болып судың астында қалды. Осының мәселесі қалай болып шешіледі? 7 елді мекенде су басу қаупі әлі жоғары, ал 2 елді мекенде Мырзакент, Ақжол мекендерінде қауіп сейілді. Кеше біз Өзбекстанға барып, әріптестерімізбен түгел сол ЦГК-ны, жаңағы центральный голодно-сепский коллекторды аралап шықтық. Компенсация жасау үшін әр отбасына, әр жеке жаңағы эвакуациямен жаңағы су басқан елдегі жеке басына есептеп, соған компенсацияны берілуі керек деп ойлаймын мен. Түркістан облысындағы 2 елді мекен тұтастай өзге жерге көшірілуі мүмкін. Мәселе су астында қалған Мақтарал ауданының Жеңіс және Жаңа Тұрмыс ауылдарына қатысты. Облыс әкімінің орынбасары Сәкен Қалқамановтың айтуынша, бұл 2 мекен осы өңірдегі ең төмен жерде орналасқан. Тұтқиылдан келген тасқын да осы аумаққа бірінші жетеді. Ал ауылдарды қауіпсіз жерге қондыру туралы бастаманы аймақ басшылығы ғана емес, тұрғындардың өздері де көтергенге ұқсайды. На сегодняшний день я хотел в целом... Екі ауылды көшіру туралы ұсынысты қарай бастадық. Бұл Мақтарал ауданының ең төмен нүктесі. Су астында қалған жерлері бойынша да ең көп зардап шеккен өңірлерде осылар. Тілсіз жаудың құрбаны болды деуге келеді. Қазір облыс әкімдігі қажетті жер іздеп, сондай-ақ мемлекеттік комиссияның шешімін күтіп отыр.
Мақтарал ауданындағы су тасқыннан зардап шеккендерге 60 тоннадан астам азық-түлік жіберілді. Гуманитарлық көмекті халық қайырымдылық қоры қаржыландырды. Азық-түлікті халық банк қызметкерлері мен еріктілер тобы жергілікті әкімдікте кезекте тұрғандарға үлестіріп бермек. Айта кеткен жөн, халық қорының қызметі қиын жағдайға тап болған қазақстандықтарға көмектесуге бағытталған. Қазіргі уақытта осы еліміздегі Түркістан облысы Мақтарал ауданындағы болған жағдайға қатысты халық қайырымдылық қоры алғашқы жалпы көмегін ұсынды. Яғни 50 тонна азық-түлік жолданған болатын. Бұл жалпы тұрғындарға ең алғашқы керек азық-түліктер, жалпы ұн, қант, макарон өнімдері, сүт, шай сынды азық-түліктерді жалпы халық қайырымдылық қоры көмек ретінде жолдады. Салымшылардың ақшасына төніп тұрған қауіп жоқ. Қасым Жомарт Тоқаев егемен Қазақстан басылымына берген сұхбатында осылай деді. Айтуынша, ұлттық банк қазіргі жағдайды бақылау қалған. Ал екінші деңгейлі қаржы ұйымдары тұтынушыларға өздіксіз қызмет етуде. Банк секторы еліміздің қаржы нарығының маңызды бөлігі дейді мемлекет басшысы. Президенттің пайымдауынша, оның тұрақты жұмыс істеуі мемлекетке де, кәсіпкерлерге де және қарапайым салымшыларға да керек. Сондай-ақ, банктерге ешбір қайтарымсыз көмек көрсетілмейді. Бұл экономиканы дамытудың бір жолы екенін Тоқаев баса айтты. Қазір банктерде үздіксіз қызмет етуге мүмкіндік бар. Депозиттерді кепілдендіру қоры да өз жұмысын тоқтатқан жоқ. Бұл жағдайды ұлттық банк бақылауда ұстап отыр. Сондықтан салымшылардың қаржысына ешбір қауіп жоқ. Мемлекет басшысының мәлімдемесі пандемия мен мұнай бағасына қатысты айтылды. Алайда жағдайды қалыпқа келтіру үшін ұлттық банк пен үкімет қолдан келгенін жасауда дейді президент. Мемлекет басшысы ерте ме, кеш пе теңге нығая түседі деп сенім білдірді. Валютаның негізгі бөлігі шикізат экспортынан түсетіні жасырын емес. Ерте ме, кеш пе валюта курсы тұрақтанады. Алайда бұған сыртқы факторлардың да әсері бар. Теңге бағамы валюта нарығындағы сұраныс пен ұсынысқа байланысты. Сондықтан өкілетті органдар заңсыз ақша айналымының жолын кеседі. Алдағы уақытта ұлттық банк теңгенің еркін айналымындағы саясатын ұстанып, үкіметпен бірлескен жұмысын жалғастырады. Қазақстанның жеңіл өнеркәсіп орындары мемлекеттік қолдаудың жоқтығына шағымдануда. Сала өкілдерінің айтуынша, қазір өндіріс пен сауда-саттық мүлдем тоқтап қалған. Мемлекеттік тапсырыспен жұмыс істейтін кәсіп орындарда зардап шегіп отыр. Тігін шеберлеріне нақты қандай қолдау керек? Сала мамандарының уәжін тілшіміз және Әбдібек тыңдап көрген еді. Толығырақ келесі материалда. Тапсырыс жоқ, сауда тоқтады, теңгенің құнсыздануына байланысты импортты шикізат қымбаттады. Карантиннің бұл соққысы тігін фабрикаларын тұралатып тастады. Бұрынғы тапсырыс берушілер дағдарысқа байланысты келісім шарттарынан бас тартқан. Оның ішінде мемлекеттік мекемелер де бар. Карантин жағдайына бейімделмек болған кәсіпорындар медициналық маска тігуді қолға алыпты. Алайда бұл жоспар іске аспай қалған. Біз тығырыққа тірелдік, өйткені бізде ортақ жүйе жоқ. Маскаларға тапсырыс бір орталықтан беріліп, дәріханаларға сатылуы тиіс. Ал бізде әр компания өзі өндіріп сатуы керек. Карантин жағдайында бұл мүмкін емес. Жеңіл өнеркәсіп саласының жағдайы карантинге дейін де мәз емес еді. Көлеңкелі экономика мен импорттың кесірінен тігін кәсіпорындарының көсегесі көгермей ақ қойды. Елдегі жеңіл өнеркәсіп тауарларының 90% шетелден келеді. Енді міне төтенше жағдай кері әсерін тигізіп, тігін бизнесі тоқыраудың алдында тұр. Бүгінгі күні 13 мыңға жуық адам жеңіл өнеркәсіпте жұмыс істейді. Егер тағы қысқарту болса, салаға орасан зиян келтіреді. Бұл тек экономикалық проблема емес, әлеуметтік мәселе. Өйткені тігін фабрикаларындағы жұмысшылардың 90% әйелдер. Біздің секторды дамыту үшін ұзақ мерзімді бағдарлама жасау керек. Мысалы, Белоруссияда 2050 жылға дейінгі стратегия қабылданған. Сонымен жеңіл өнеркәсіп өкілдері тігін компанияларына жыл соңына дейін салықтық жеңілдік беруді ұсынады. Атап айтқанда, мектеп формасын өндірушілерді қосымша құн салығынан және корпоративтік салықтан босатуды сұрайды. Фабрикаларға айналымдағы қаражатын толтыру үшін 3-4% арзан несие қажет. Сондай-ақ, сырттан тасымалданатын аяқ киім мен мектеп формасына кедендік баж салығын көбейтуді ұсынып отыр. Айта кетейік, бүгінде бұл салада мыңға жуық кәсіпорын жұмыс істейді. Оның ішінде 13-ші үлкен фабрика, 27-сі орта және 952-сі шағын тігін цехтары. Және Әбдібек, Данияр Мөптекеев, Атамекен, Бизнес арнасы, Алматыдан.
Үкімет жұмыспен қамту жол картасы аясында 1,2 миллионнан астам азаматты қызметке тартуды жоспарлап отыр. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Біржан Нұрымбетовтің айтуынша, бұл шаруаны пандемия салдарына байланысты жеделдету қажет. Әйтпесе экономиканың құлдырауынан жұмыссыздар санын өсіріп алуымыз мүмкін. Мұнда ведомство басшысы құрылыс саласына сенім артып отыр. Өйткені әзірге тек осы сектор ғана 100% отандық өнімге тапсырыс беруге міндеттелген. Қазір әкімдіктер тарапынан 6,5 мыңнан астам жоба ұсынылыпты. Сондай-ақ 695 елді мекенді абаттандыруға тапсырыс түскен. Бұл шамамен 100 мың адамды тұрақты жұмыспен қамтуға жағдай жасамақ. Әзірге жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасымен 10 мыңнан астам адам ғана еңбекпен қамтылыпты. Сонымен бүгінгі барлық бағдарламалардың әлеуетін ескере 2020 жылы 1 миллион 220 мың адамды жұмыспен қамту шараларына тарту мүмкіндігіміз бар. Осы тұрғыда құрметті Асқар Ұзақбайұлы еңбек нарығындағы жағдайдың тұрақтануына қол жеткізу мақсатында барлық әкімдер мен орталық органдар басшыларына бағдарламалар бойынша міндеттеме алған жоспарларды толығымен орындау жөнінде тапсырма берсеңіз. Карантин кезінде бір ғана Алматы қаласының сән индустриясы шамамен 100 миллион доллар шығынға батқан. Бұл туралы Қазақстанның сән индустриясы қоғамдастығының президенті мәлімдеді. Қаперде болса, сұлулық салондарына жұмыс істеуге рұқсат етілді. Алайда олардың көбі әлі іске кірісе алмай отыр. Бұған не себеп? Тілшіміз анықтауға тырысты. Рахмет. Кешеден бастап, сән салондары жұмысын бастады. Алайда бұл тек қана шаштаразға қатысты. Маникюр, педикюр және тағы басқа процедураларды қыздарға әлі күте тұруға тура келеді. Себебі бұл мамандар әлі жұмысқа шыққан жоқ. Сұлулық салоны қожайынның айтуынша шаш қиятын маман жетіспейді. Бір салонда екі шаштараз шебері. Бұл өте аз дейді кәсіпкер. Сөзіне қарағанда қызметкерлері карантин алдында өз өңірлеріне кетіпті. Енді орал алмай жатыр екен. Соңғы бір жылда өсті әрине. Одан кейін біз осы карантиннен шыққаннан кейін біз бағаны көтерген жоқпыз. Қалай біз карантин алдында жұмыс жасадық, сол бағамен қабылдап жатырмыз клиенттерді. Арендаға қатысты енді екі жақпен келісе отырып, жаңағы қожайындарымен карантин уақытысында аренда тоқтатылды. Кейбіреу айларға жаңағы достарымыздан да есіп жатырмыз. Кейбіреуінде 50%, кейбіреулерінде толығымен тоқтатылған. Алматыдағы жағдай да мәз емес. Карантин кезінде мегаполистегі сән индустриясы 100 миллион доллар табыстан қағылған. Бұл жайында Қазақстанның сән индустриясы қауымдастығының президенті мәлімдеді. Махмуджан Тұрсын әзірге салондардың тек 30% ғана істеп тұрғанын жеткізді. Мы не можем предоставить, во-первых, весь спектр услуг. И, грубо говоря, сейчас мы задействованы всего, но... Біз барлық қызмет түрін жүзеге асыра алмай жатырмыз. Тек шаш қиюға ғана рұқсат. Табыстан көрі шығынға батудамыз. Бұдан бөлек антисептик бетперде сынды құрылғылар алуымыз керек. Бұл да қосымша қаражат. Салондардың ашылуына қуанып жатқан тек тұтынушылар. Алматылық Максим Барышев 2 айдан бері шашын алғызуға келген беті осы. Ол көбінесе нәзік жандыларға ауыр дегенін айтады. Так как я мужчина, мне это особых проблем не доставило. Мен ер адам болғанымнан маған қатты қиындық туғызған жоқ. Салондардың ашылуын көбінесе әйелдер қауымы тағатсыздана күткен сияқты. Олар ай сайынғы процедураларын жасап үйреніп қалғаннан болар. Ал еліміздегі шаштараз құны 5%-ға қымбаттаған. Бұл өткен жылмен салыстырғандағы көрсеткіш. Бағаның өсімі Түркістан, Өскемен, Атырау, Тараз және Алматы қаласында байқалады. Әйелдердің шашын қию еліміз бойынша орташа құны 1900 теңгені құрайды. Қызмет бағасы Алматы мен Нұр-Сұлтанда қымбат, ал ең арзаны Семей қаласында. Ер азаматтардың шашын қалыпқа келтіру әйелдердікіне қарағанда арзан. Өткен жылмен салыстырғанда 6,6%-ға көтеріліп, қазір құны 1300 теңге болған. Мұнда да Алматы мен Нұр-Сұлтанда шаш алдыру қымбатқа түседі. Түркістанда арзан екен. Небәрі 700 теңгенің айналасында шашыңызды жөнге келтіруге мүмкіндік бар. Қырлаш Темірбайқызы, Әліби Жүніс, Атамекен Бизнес арнасы. Жалғастырамыз. Алматыда халыққа арналған бірқатар қызмет түрлері қайта жұмыстарын бастады. Осылайша қала тұрғындары да біртіндеп қызметтеріне оралуда. Айта кету керек, Алматы бойынша 938 мың адам жұмыспен қамтылып отыр. Ал соның 77,6% карантин кезінде үйде отыр. Алматының жалпы ішкі өнімдегі көрсеткіші 18,5% құрайды. Алайда қаңтар, наурыз айларында қаланың да мемлекеттің де кірісі қатты төмендеді. Атап айтқанда 2,7%-ға кеміді. Жалпы 2019
2019 жылғы көрсеткішке келсек, экономиканың дамуы бар болғаны 4,5%-ға жеткен. Дегенмен қазір республика бойынша карантин режимі барынша жеңілдетіліп, Алматы қаласы 3-ші кезеңге дайындалуда. Уже подготовлен в соответствии с требованиями. Үшінші кезең жобамен мамыр айының соңына қарай басталады. Ол кезде ірі сауда орталықтары, азық түлік емес базарлар, ойын сауық орталықтары, қоғамдық тамақтану орындары, білім және демалыс орындары іске қосылып, баяғы қалыпқа ораламыз. Төтенше жағдай уақытында темір жолшылардың жалақларын мемлекет өтейді. Бұл туралы бүгін арнамызға эксклюзивті сұхбат берген индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің көлік комитеті мәлімдеді. Пандемия кесірінен саладағы қызметкерлер саны 10,000-ға дейін қысқарыпты. Жұмысшылардың айлықтары жыл басында субсидияға бөлінген қаражат есебінен төленбек. Мәселенің анық қанығын әріптесім Алмас Амангелді біледі. Алмас, сонымен қосымша қандай ақпаратың бар? Кешарық Рустам, я мемлекет табысыз қалған темір жол саласындағы компанияларға еңбек ақы бойынша қолдау көрсетуге шешім қабылдады, осыған сәйкес нормативті құқықтық актілерге өзгерістер енгізілуде. Компанияларды субсидиялауға жыл басында 4 миллиард теңге бөлінген болатын, алайда сәуір айында жұмыс тоқтағандықтан жоспарланған субсидиялардың кей түрлері бойынша шығын да жоқ. Осыған байланысты пайдаланбаған қаражат жұмыскерлердің жалақыларын өтеуге бағытталады. Осы поездардың тоқтау мерзімінде тасымалдаушылардың еңбек фонды дейді, фонд оплаты труда, соның шығыстарын өтеуге шешім қабылданды. Яғни жоспарланған субсидиялар сол фонд оплаты, фонд шығыстарын өтеуге бағытталатын болады. Теміржол тасымалдаушы мекемелер бойынша жалпы қызметкерлер саны 15,170 адамды құрайды. Онан 1,156-сы қашықтан жұмыс істеу режиміне көшсе, 1836 қызметкер жыл сайынғы еңбек демалысына жіберілген. 1150 жұмысшы жалақылар сақталмайтын еңбек демалысына шықса, 343 қызметкер уақытша еңбекке жарамсыз деп танылыпты. Дегенмен жалақы қоры бойынша мемлекеттік қолдауға қарамастан саланың бір айлық шығыны 4 миллиард теңгеге жуықтапты. Мамыр айының соңына дейін жолаушы тасымалы іске қосылмаса, бұл көрсеткіш 7 миллиардқа дейін жетеді деп болжануда. Ал саланың толық қалпына келуіне кемінде 1 жылға жуық уақыт керек. Қиындықтарға қарамастан жыл соңына дейін темір жол билетінің құны қымбаттамайды деп сендірді комитет өкілдері. Темір жол билеттерінің бағасы министрлік тарапынан реттеледі заңнамаға сәйкес. Темір жол тасымалдары қайта күшіне енген соң билеттердің бағасын көтеру жоспарланбаған. Яғни осы жылда билеттердің бағасы көтерілмейді. Себебі ол тасымалдаушылар мен біздің уәкілетті орган арасындағы шарттармен бекітілген және орнатылған. Өткен жылы теміржол көлігімен 22 миллион адам қатынапты, биылғы көрсеткіш бұдан төмен болатыны қазірдің өзінде анық. Министрлік теміржолмен сапарлауға қашан рұқсат берілетіні жайында нақты айтпады, бұл ең алдымен төтенше жағдай режимінің алынуына және карантинге тікелей байланысты. Мемлекеттік комиссия рейстерді қайта жаңғырту туралы шешім қабылданғанының өзінде тасымалдаушылар мен жолаушыларға бірқатар сақтық шараларын міндеттейтіні анық. Рустам, мендегі бар ақпарат әзірге осы, эфир тізгіні өзінде. Ақпаратыңа рахмет, Алмас. Автокөліктерді сату көрсеткіші 40 есе азайды. Мәселен, сәуірде еліміз бойынша 3329 көлік қана тіркелген. Ал былтыр осы кезеңде 129,000-нан астам темір тұлпар есепке алыныпты. Биыл сатылған автомобильдердің 43%-ын әдеттегіде ескі көліктер құрады. Олардың зауыттан шығарылғанына 20 жылдан асқан. Қайта тіркелген мұндай санаттағы автомобильдердің көбі Алматы облысында. Дәлірек айтсақ, 27,693 көлік. Ал шығарылғанына 1 жыл болған жаңа машина олардың сатылымы 1%-ға да жетпейді. Ескіден көрі жаңаны таңдағандардың дені Алматы, Нұрсұлтан мен Шымкент тұрғындары. Алакөлге ұшатын әуе рейстері қайта жанданады. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі төтенше жағдайдан кейін барлық бағыттар іске қосылатынын мәлімдеді. Тұрғындар Үржар мен Үшаралға 4 қаладан қатынай алады. Нұрсұлтан, Алматы, Өскемен және Талдықорғаннан ашылатын әуе байланысы әлеуметтік маңызы бар рейстер қатарына енген. Сондықтан жолаушылар тасымалы мемлекет есебінен субсидияланады. Ол үшін бюджеттен 174 миллион 303 мың теңге бөлінген. Мамыр мен қазан аралығында Нұрсұлтаннан аптасына
6 бағыт ашылады. Билет құны 16 мың тенге. Ал Алматы тұрғындары әр сапар үшін 14 мың тенге төлесе, өскемендіктер 10 мың тенге шығындайды. Үржарға қатынайтын барлық рейстер Южная Неба әуе компаниясына берілген. Ал Үшаралға жолаушыларды Жетісу мен Қазақ Эйр ұшақтары тасымалдайды. Билет құны 8 мыңнан басталып, 16 мыңға дейін барады. Елімізде алғаш рет ядролық медицина орталығы ашылады. Жоғарғы сот радиоактивті қалдықтарды жоюға арналған жаңа орын салуға рұқсат берді. Бұған дейін мұндай препараттар жекелеген емхана бөлімдерінде ғана сақталып келген. Алайда оның қауіптілігі тек 9-шы рет құрылған медициналық комиссия тексерісінен кейін расталды. Бұл мәселе 3 жыл бұрын көтеріліп, сақтық шараларын сақтамаған үшін Эртіс ГЭС Строй компаниясының басшысы қамауға алынған. Енді жоғарғы сот шешіміне сәйкес биыл Шығыс Қазақстан облысында жаңа орталық іске қосылады. Қазір мұнда медициналық жабдықтардың жарамдылығы қайта тексерілуде. Сондай-ақ өңірде сұйық радиоактивті қалдықтар жинақталатын мекеме бой көтереді. Жобаны іске асыру үшін шамамен 7 миллиард теңге жұмсалады. Несколько недель назад. Бірнеше апта бұрын өткен сот отырысының нәтижесінде біз орталықты қайта жаңғыртуға мүмкіндік алдық. Жақын арада ол іске қосылады. Әзірге біз келесі сот инстанциясының шешімін күтеміз. Соған сәйкес жобаны бастаймыз. Қазір радиоактивті қалдықтарды жоюдан бұрын қайта жөндеуді қажет ететін құрылыс монтаж жұмыстары бар. Жыл соңына дейін бұл нысан қолданысқа беріледі деп ойлаймын. Қазақстандық уран Аргентинаға тасымалданады. Бұл туралы Қазатомпром компаниясы мәлімдеді. Ақпаратқа сүйенсек, шетелдік кәсіпорын ақпан айында тендер жариялаған. Әлемнің ірі компаниялары қатысқан сауда-саттықта қазақстандық кәсіпкерлер жеңіп шығып, табиғи уранды оңтүстік Америкаға экспорттауға мүмкіндік алған. Қазір қос компания өзара келісім жасасып, шикізаттың алғашқы партиясы жөнелтілуге дайындалып қойған. Ол Аргентинаның атомдық энергетика саласын дамыту үшін қолданылмақ. Жаңа келісім нәтижесінде екі ел арасындағы экономикалық байланыс қайта жанданып, нығая түспек. Ал бүгін ақш валютасының фьючерсі, азиялық акциялар, мұнай бағасы да өсім көрсетті. Оған батыс Техастағы қорды көбейту жағымды әсер еткен. Геосаяси мәселелер ушыққан соң тәуекелді активтердің кірісі азайды. Толығырақ Bloomberg сараптамасында. Қара алтын бағасы 5 күн бойы өсім көрсетті. Оған ең алдымен ай басталғалы ОПЕК плюс ұйымына мүше елдердің өндіріс көлемін тәулігіне 10 миллион баррельге дейін азайтуы ықпал етті. Бүгін S&P 500 фьючерсте көтерілді. Калифорнияда індеттің беті қайтып, санитарлық шектеудің алынып тасталатыны туралы хабар жағымды әсер беруде. Нәтижесінде ақшта өндірілетін шикізаттың маусым айына арналған келісімдегі бағасы 6.3% өсті. Қазір WTI-дің баррелі $21.64 жетті. Лондон сауда биржасында Brent маркалы өнім 4% қымбаттады. Баға $28.25. Соңғы рет мұндай көрсеткіш 17 сәуірде болған еді. Мұнай экспорттаушы елдердің ұйымы осы кезде қара алтынның баррелі жазда $40 болады деп болжам жасаған. Америкалық индекстердің өсім көрсеткеніне қарамастан әлемдік қор көрсеткіштері 3 сессия қатарынан түсіп кетті. Оған Қытай мен ақш арасындағы шиеленістің қайта басталуы ықпал етті. Инвесторларды геосаяси мәселеден бұрын індеттің екінші толқыны басталмай ма деген сұрақ мазалайды. ақшта 1,180,000-нан асады адамның вирус шықтырғанына қарамастан, Трамп карантинді тездетіп алып тастағысы келеді. Дегенмен мәселе оңай шешім таппайтыны түсінікті. ExxonMobil, Chevron сияқты компаниялар өндірісті маусым айына дейін тәулігіне 660 мың баррельге шектеді. Себебі ең ірі тұтынушымен арадағы келіспеушіліктің қайтадан басталуы сұраныстың қалпына келуіне мүмкіндік бермейтіні анық. Коронавирусқа тегін тест тапсыралатындардың тізімі түзілді. Медициналық сақтандыру жүйесіне кіретін азаматта індеттің белгілері байқалса, сынамадан өтуге мүмкіндігі бар. Егер науқас стационарда жатса, онда бекітілген қаулыға сәйкес тегін тест жүргізіледі. Бұлардың қатарына жүкті әйелдер, кардиология және пульмонология бөліміне түскен азаматтар да жатады. Коронавирус ең қауіпті індеттердің қатарына жатқызылғандықтан тестілеу кепілдендірілген тегін медициналық көмекке кіреді. Бүгінде сынама өткізу бойынша шаралар жүзеге асырылды. Яғни медициналық ұйымдарға ақша аударылды. Егер азамат жөтеліп, дене қызуы көтерілсе, медициналық сақтандыру жүйесі аясында тегін тест тапсыра алады.
Сондай-ақ осы жүйе аясында сәуір айында жұмыс істеген 45 000 медицина қызметкеріне үстемақы беріледі. Алдағы күндері өңірлік комиссиялар медициналық сақтандыру қорына нақты тізімін жолдауы тиіс. Шамамен 14 миллиард 700 миллион теңге бағытталады деп жоспарлануда. Жалпы еліміз бойынша наурыз айында 17 700 медицина қызметкері жұмыс істеді. Оларға 3 миллиард 400 миллион теңгедей қаражат бөлінді. Ал сәуір айында жағдай ушыға түсті. Сәйкесінше жұмылдырылған дәрігерлер саны да арта түсті. Ал бұл уақытта елімізде коронавирус індетін жұқтырғандар қатары 4179-ға жетті. Соңғы 8 сағатта 39 жағдай тіркелді. Оның 18-і Алматы қаласында анықталды. Ал Нұр-Сұлтанда 5-еу, Қостанай облысында 3-еу, Атырау облысында 4-еу, Ақтөбе облысында 3-еу, Павлодар мен Қарағанды облысында 2-2 адамнан. Ал Алматы мен Маңғыстау облысында 1-1 адамнан анықталды. Ал аурудан айыққандар саны болса 1264 адамға жетті. Олардың 320-сы Нұр-Сұлтан қаласында, 210-ы Алматы. Өңірлер бойынша жалпы статистика экрандағы кестеде көрсетілген. Өткен тәулік бойынша 129, өткен тәулік бойынша өсім деңгейі 3,3% құрады. Жаңа науқастардың арасындағы 84, яғни 65% олар профилактикалық скринингтің негізінде табылған. Өткен тәулік бойынша, еліміз бойынша 13550 тест өткізілді. Жалпы оның 4500-ы скрининг мақсатымен. Ләззат Рамазанова Қазақстан әйелдер ісі комиссиясының басшысы болып тағайындалды. Бұл туралы Ақорда сайтында хабарланды. Мемлекет басшысы 2006 жылғы комиссия туралы жарлыққа өзгеріс енгізді. Соған сәйкес Ләззат Рамазанова Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының төралқа мүшесі және басқарма төрағасының орынбасары деген жолы алынып тасталды. Сондай-ақ комиссия құрамынан Гүлшара Әбдіқалықованы шығару туралы жарлыққа президент қол қойды. Мемлекет фермерлерге 70 миллиард теңге көлемінде көмек көрсетті. Төтенше жағдайға қарамастан аграрлық несие корпорациясы қаржыландыруды егіс маусымына дейін беріп үлгерген. Қолдауға 2500 азамат ие болды. Оның басым көпшілігі Түркістан облысындағы шағын шаруашылықтар. Кең дала бағдарламасы бойынша 126 фермерге 100 миллион теңгеден астам қаражат берілді. 200-дей азамат 57 миллион теңгеден алды. Бұл ретте ең аз несие 600 мың теңгені құрады. Кең дала бағдарламасы аясында республикалық бюджеттен бөлінген бұл қаражат шаруашыларға жылдық сыйақы 5% жеңілдікпен берілді. Және Қазақстанда енгізілген төтенше жағдай режиміне қарамастан аграрлық несие корпорациясы 35 жұмыс күнінің ішінде, яғни 2 наурыз бен 21 сәуір аралығында 2405 фермерді қажетті қаражатпен қамтамасыз етті. Жеңістің 75 жылдығына жергілікті бюджеттен 7,6 миллиард теңге бөлінді. Бір жолғы төлемді 124242 адам алады. Тізімдегілердің 1025-і Ұлы Отан соғысының қатысушылары мен мүгедектері. Оларға 1 миллион теңге көлемінде берілуде. Әзірге тек еліміздің 7 өңірінде ғана, атап айтқанда Ақтөбе, Атырау, Шығыс Қазақстан облысы, Қарағанды, Қызылорда, Нұр-Сұлтан мен Алматы қалаларында тиісті төлем жасалған. Жеңіске үлес қосқан басқа санаттағы азаматтарға да 30-50 мың теңге аралығында қаржылай қолдау көрсетіледі. Мұндай демеуге 123217 адам ие болады. Инвалиды Великой Отечественной войны. Ұлы Отан соғысының қатысушылары мен мүгедектеріне барлық өңірлерде 1 миллион теңге көлемінде бір жолғы материалдық көмек көрсетілді. Қоршаудағы Ленинград тұрғындарына және концлагерлердің жасы кәмелетке толмаған бұрынғы тұтқындарына 50 мың теңгеден кем емес берілді. Қайтыс болған Ұлы Отан соғысының мүгедектерінің әйелдеріне, Ұлы Отан соғысының кезінде қаза тапқан жауынгерлердің жесірлеріне және Ұлы Отан соғысы жылдарындағы тыл еңбеккерлеріне 30 мың теңгеден кем емес бір реттік материалдық көмек көрсетілді. Қазақстандықтар осы аптада қатарынан 4 күн демалады. 7-ші және 9-ші мамыр мерекелік күндер. Жеңіс мейрамы сенбіге түскендіктен мерекелік демалыс 8-ші мамырға ауысады. Ал 11-ші мамырда елімізде төтенше жағдай аяқталады деп күтілуде. Пандемия қайта күшеймесе, ұзақ уақыт үйде отырған отандастарымызды толық жұмыс аптасы күтіп тұр. Жалпы алғанда мамыр айында қазақстандықтар 13 күн демалады.
Ал белгілі қазақстандық зілтемірші Илья Ильин жақын арада мансабын аяқтайды. Бұл туралы спортшы отандық бұқаралық ақпарат құралдарына берген сұхбатында айтты. Оның мұндай шешім қабылдауына 2020 жылғы Токио Олимпиадасының кейінге қалдырылуы себеп болған. Оған қоса аталған додаға еліміздің ерлер құрамасына бір ғана квотаның берілетіні тағы бар. Себебі лицензияны алған күнге де жеңіске қол жеткізу екіталай болар еді дейді ол. Спорттық мансабыма үлкен жеңістермен нүкте қойғым келген. Бірақ бұл спорт, бұл өмір, ұшу бар, құлау бар дейді Илья Ильин. Ол спорттан кеткеннен кейін немен айналысатынын әлі шешпеген. Алайда кәсіби мансабын аяқтаған соң саясатқа бармайтынын атап өтті. Құрметті көрермен, бүгінгі күннің басты жаңалықтары осындай болды. Келесі кездескенше, тен аман, бай дәулет болайық.